Номері 15-ші дәріс. Тақырыбы: деректерге қол жеткізу үшін OLEDV-ні пайдалану. Жоспары: 1-ші OLEDV компоненттері, 2-ші OLEDV объектілері. OLEDV компоненттері. OLEDV реляциялық және реляциялық емес деректер, мәтіндік, графикалық және географиялық деректер, электрондық хаттар мұрағаттары, файлдық жүйе, бизнес объектілер секілді түрлі дерек көздеріне қол жеткізуге арналған бағдарламалық интерфейс болып табылады. OLEDV сипаттамасында жоғарыда аталған деректерге бір типті қол жеткізуді білдіретін және деректерді басқарудың әртүрлі қызметтерін инкапсуляция жасайтын COM интерфейстер жиынтығы анықталған. Бұл интерфейстер деректерге қол жеткізуді қамтамасыз ететін қосымшаларда пайдаланылуы мүмкін. Ең жоғарғы деңгейде OLEDV 3 негізгі компонентін атауға болады. Тұтынушылар, consumers, деректер провайдерлері, data providers және қызметтік компоненттері, service components. OLEDV интерфейстерін пайдаланатын бағдарламалық жабдықтың кез келген компоненті тұтынушы болып табылады. Ол OLEDV интерфейстерін пайдаланатын кез келген офистік қосымша немесе басқа бизнес қосымшасы, Visual Basic немесе Delphi сияқты әзірлеу құралы немесе тіпті деректерге қатынау үшін COM объектілері болуы мүмкін. Тұтынушылар OLEDV үшін жоғары деңгейлі интерфейс болып табылатын ActiveX Data Objects көмегімен немесе OLEDV провайдерін пайдаланып тікелей OLEDV қолдану арқылы деректерге қол жеткізуге болады. Провайдер – бұл OLEDV интерфейстерін орындайтын бағдарламалық жасақтама бөлігі. OLEDV көзқарасы бойынша OLEDV провайдерлерінің екі түрі бар: деректер провайдерлері және қызметтік компоненттер. Деректер провайдері – бұл деректерге күрделі іс-әрекеттер жасайтын бағдарламалық жасақтама компоненті. Ол деректер тұтынушысы мен деректер арасында орналасады. OLEDV-де барлық провайдерлер деректерді кестелік форматта виртуалды кестелер түрінде ұсынады. Деректер провайдерлері келесі функцияларды орындайды. Деректерді қабылдау немесе түрлендіру үшін тұтынушыдан сұраныстар алу. Дерекқордағы олардың түрлендірілген түрін немесе дерекқордан деректерді алу. Деректерді тұтынушыға қайтару. Деректер провайдерлерінің мысалы Microsoft Access деректеріне, сондай-ақ iESUN деректеріне, Excel жұмыс кітабының файлдарына, Microsoft Outlook немесе Microsoft Exchange деректер қоймаларына, Dbase және Paradox кестелеріне, мәтіндік файлдарға, HTML форматты файлдарға және тағы басқаларға қол жеткізу үшін пайдаланылатын Microsoft J4.0 OLEDV провайдері болады. OLEDV провайдерінің тағы бір мысалы Microsoft SQL Servers 6.5 және 7.0 дерекқорларына қол жеткізу үшін пайдаланылатын Microsoft OLEDV провайдер for SQL Server болып табылады. Қызметтер провайдері немесе қызметтік компонент. Қарапайым деректер провайдерлері қолдау көрсетпейтін кеңейтілген функционалдылықты жүзеге асырады. Мысалы, деректерді сұрыптау және сүзгілеу, транзакция мен SQL сұранысты өңдеу, курсорды және басқаларды басқару. Қызметтік компонент тікелей немесе тиісті деректер провайдері арқылы деректер қоймасына жүгінуі мүмкін. Бұл жағдайда қызметтер провайдері бір мезгілде провайдерде және тұтынушыда болады. Мысалы, қызметтік компоненттер Microsoft Cursor Service for OLEDV және Microsoft Data Shopping Service for OLEDV сияқтылар. Олардың функционалдылығын кеңейту үшін OLEDV деректер провайдерлерімен бірлесіп пайдаланылуы мүмкін. 15.1 кестеде Microsoft өнімдерімен бірге келетін MDAC жиынтығы құрамындағы қолжетімді провайдерлер тізімі келтірілген. Бұның екі бағаннан тұрады. Бірінші бағанда провайдерлер, екінші бағанда сипаттамасы берілген. Жоғарыда айтылғандай OLEDV COM интерфейстерінің жиынтығы болып табылады.
15-те бір суретте 4 негізгі объектіні және олардың интерфейстерін, сондай-ақ оларды өзара әрекеттестіретін тәсілдерді схемалық түрде көрсетілген. Мына жерде көрсетілген. Әрбір OLEDV провайдері Data Source, Session және RawSet объектілерін іске асырудан тұруы керек екенін ескертеміз. Үш негізгі объектіге қосымша басқалар да болуы мүмкін. Осы объектілерді толығырақ қарастырайық. OLEDV объектілері. OLEDV объектілік моделі 4 кілттік объектіден тұрады. Data Source, Session, Command, RawSet. Data Source объектісі провайдермен қосылу үшін деректер тұтынушылармен пайдаланылады. Ол әртүрлі жолдармен жасалуы мүмкін. Соның ішінде OLEDV провайдерінің класты идентификатормен CO Great Instance функциясын шақыру, деректер көздерін іздестірумен айналысатын Enumerator объектісін пайдалану және тағы басқа. Data Source объектісі қосылуға байланысты ақпаратты инкапсуляция жасайды. Осы объектінің негізгі мақсаты тұтынушыға деректер көзінен деректерді қамтамасыз ету. Жаңа сессияны жасау үшін тұтынушы Data Source объектісінің IDB Great Session интерфейсінің Great Session әдісін шақыруы қажет. Session объектісі. Session объекті транзакцияларға арналған контексті деректер көздерінен деректер жиындарын түрлендіруі мүмкін. Сондай-ақ деректер көзіне сұраныс үшін командалар береді. Session объектісі Command пен RawSet объектілері және іштестірілген транзакцияларды басқару үшін пайдаланылатын Transaction объектісі үшін кластар фабрикасы ролін атқаруы мүмкін. Command пен RawSet объектілері кестелер мен индекстерді жасау немесе түрлендіру үшін пайдаланылуы мүмкін. IOpen RawSet интерфейсі деректер тұтынушыларымен деректер қоймасындағы жекелеген кестелермен және индекстермен жұмыс істеу үшін пайдаланылады. Бірнеше session объектілері бір Data Source объектімен байланыста болуы мүмкін. Егер OLEDV провайдері командаларды немесе сұраныстарды қолдаса, ол command объектісін жасай алады. Бірнеше command объектілері бір Data Source объектімен байланыста болуы мүмкін. Жаңа command объектін жасау үшін IDB Great Command интерфейсінің Great Command әдісін қолданады. Command объектісі. Command объектісі деректерді тұтынушыдан Data Source объектісіне орындау үшін берілетін жолдар болып саналатын командаларды орындау үшін пайдаланылады. Көптеген жағдайларда бұл команда SQL сөйлем Select болып табылады. Бірақ жалпы айтқанда ол кез келген басқа SQL сөйлем болуы мүмкін. Командалар параметрлерді ұстауы мүмкін. Бұл жағдайда iCommandWithParameters интерфейсі пайдаланылады. Бір сессия бірнеше команданы тудыруы мүмкін. Команданың орындау нәтижесі әдетте RawSet жаңа объектісі болады. RawSet объектісі. RawSet объектісі деректер жиыны. OLEDV деректер провайдеріне деректер көзінен деректерді кесте пішімінде, яғни бір немесе бірнеше бағандардан тұратын жолдар жиынтығы ретінде ұсынуға мүмкіндік береді. Бұл объект команданың орындалуының нәтижесі болуы мүмкін. Немесе провайдер командаларға қолдау көрсетпесе, ол деректер провайдермен тікелей жасалуы мүмкін. Барлық деректер провайдерлері деректер жинақтарын тікелей жасау жолын біледі. RawSet объектісі жолдарды жаңарту, қосу немесе жою үшін пайдаланылуы мүмкін. Бұл деректер провайдерінің функцияларына байланысты болады. RawSet объектісінен iRawSet интерфейсі көмегімен тұтынушылар егер деректер жиыны рұқсат етсе, деректер жиынымен алға және артқа жылжытады. Кейбір провайдерлер тікелей қол жеткізу немесе белгілі бір жолдың жиынтықтағы шама мен орнын анықтау сияқты қосымша функцияларды бере алады. RawSet объектісінің жеке жағдайы реттелген түрдегі деректер жиынтығын алу үшін тиісті индексті пайдаланатын жолдар жиынын білдіретін индекс объектісі болады. Мета деректерден, яғни деректер құрылымы туралы ақпарат.
тұратын раусет схема, раусет және раусет объектісінің жолдары мен бағандарының жиынтығынан тұратын view раусет түріндегі арнайы объектілері бар. Жоғарыда аталған 4 негізгі объектіге қоса басқа OLEDV объектілері бар. Олар деректер көздерін санау, транзакцияларды басқару, қателерді өңдеу және тағы басқалар үшін қажет. Олардың кейбіреулерін төменде қарастырамыз. Enumerator объекті. Enumerator объекті деректер көзіне қол жеткізуді қамтамасыз ететін қол жетімді объектілер тізімін алу үшін қажет. Бұл объект тиісті объектілерді табу үшін деректер тұтынушылармен пайдаланылады. Көп жағдайда enumerator объектімен қайтарылатын мағлұмат жүйелік реестрден шығарып салынады. Бұл объект iSource RAWSET интерфейсін орындайды және RAWSET объектісін барлық деректер көздерінің сипаттамасымен және оның көмегімен басқа қолжетімді enumerator объектілерін қайтарады. Ол үшін iSource RAWSET интерфейсінің GetSources RAWSET әдісін қолданылады. Transaction объектісі. Transaction объекті деректер көзіндегі транзакцияларды қолдайды. Транзакциялар бәрі бірге орындалатын немесе бәрі бірге орындауды болдырмайтын операциялар тобын анықтауға мүмкіндік береді. Транзакциялар локалды және таратылған болады. Локалды транзакциялар бірыңғай деректер провайдер контекстінде орындалатын транзакциялар. Локалды транзакцияларды қолдайтын провайдер iTransaction Local интерфейсін іске асыруға тиіс. Транзакция Start Transaction әдісін шақырумен басталады, Commit әдісімен аяқталады, немесе Abort арқылы кері қайтарылады. Провайдерінің транзакцияға қолдау көрсету мүмкіндігі IDB Properties интерфейсін пайдалану арқылы анықталуы мүмкін. Таратылған транзакциялар бірнеше деректер провайдерлері контекстінде орындалады. Осындай транзакцияларды орындау үшін тұтынушылар деректер провайдері таратылған транзакцияларға қолдау көрсетсе ғана қол жетімді болады. Transaction Join интерфейсін қолданады. Бұл жағдайда тұтынушы таратылған транзакцияда сессияны тіркеу үшін Join Transaction әдісін шақырады. Таратылған транзакцияға қосылғаннан кейін тұтынушы транзакцияны аяқтау немесе кері қайтару үшін iTransaction интерфейсін пайдаланады. Error объектісі. OLEDV әдістерінің кез келгенін шақыруда сәттілік немесе сәтсіздігін көрсететін күй туралы ақпарат пен қайтару кодтарына қосымша OLEDV провайдерлері error объектіні пайдаланып қате туралы кеңейтілген ақпаратты бере алады. Деректерді тұтынушылар осы объект error объектісін қайтара алады ма? Егер солай болса, онда бұл интерфейстер қандай болатындығын анықтауда iSupport Error Info интерфейсін пайдалана алады. Қорыта келе, бұл дәрісте OLEDV түсінігі туралы айтылды, сондай ақ OLEDV-ның компоненттері мен объектілері туралы түсінік берілді. Дәріс соңында бақылау сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.